Шексіздіктің дәстүріне сай Айдосқа да арнайы тапсырмамен бардым. Ереже бойынша кейіпкеріміз берілген конверттің бірін таңдап тапсырманы орындау керек. Айдостың таңдауы сары конвертке түсті. Енді оның алдында Джокердің бейнесін жасау міндеті тұр. Қайшылықты тұлғаның образын ашу үшін Айдос барын салды. Ал мен әдеттегідей шығармашылықтың шырқын бұзбау үшін процесті сыртынан бақылауды жөн көрдім. Алдымен ақ түсті бояуды алып, бетін түгелдерлік бояды. Бұл тұтас образдың тек басы ғана еді. Келесі кезекте Джокердің сұсты нұсқасын көрсету үшін еріне қанық қызылды қолданды. Бұл түсті мұрынның ұшына да жағуды ұмыт қалдырмады. Образды толықтыру үшін парик кигізді. Джокер бейнесі мен ойлағаннан да аз уақытта дайын болды. Осылайша шексіздіктің бүгінгі кейіпкері де берген тапсырмамды жоғары деңгейде орындады.